Армысыздар, қадірменді көрермен, ТДК 42 телеарнасында жұманың алғашқы күнінің қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Ершат Жаскелеңұлы. Алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. Экс-министр Қуандық Бишімбаев не үшін елбасынан кешірім сұрады? Бұл жайында толығырақ кешкі жаңалықтарда мен Әселім Қалкенқызы айтып беремін. Бұл ауылда оқушылар көрші ауылда орналасқан мектепке жаяу барады. Бұл ауылда ауыз су тапшы. Көгілдір отынан да жұрдай ауылдың тағдыры туралы мен Ажар Хамитова баяндайтын боламын. Жұмыс деген жандарға заманауи техниканың дамыған ғасырында мүмкіндік көп. Ал жұмыспен қамту басқармасы қандай мүмкіндіктер ұсынып отырғанын толығырақ мен Қуанар Мұсағалиева айтып бермекпін. Қуандық Бишімбаев Қазақстан халқынан елбасынан кешірім сұрады. Бүгін экс-министр сот алдында жауап берді. Бұрынғы ұлттық экономика министрі қылмыстық іске қатысты барлық мән-жайды түсіндіріп шықты. Бишімбаев елбасының сені тапсырған жұмысын ойдағыдай орындағанын айтады. Қайда жұмыс десем де, самұрықта, бәйтеректе, министрлікте мен мемлекет басшысы берген тапсырмаларды орындауға тырыстым. Бұл мен үшін әрдайым бірінші орында болатын, деді сот отырысында Қуандық Бишімбаев. Пара алды деген айыппен сот алдына келуі оның кінәсі еместігін айтады. Бишімбаев өзіне тағылған айыпты мойындамайды. Еске сала кетейік, экс-министр Қызылорда қаласында әйнек шығаратын және өңдейтін зауыт салу барысында Орда Глас компаниясы мен жауапкершіліктері серіктестігінің ведомстволық бағыныстағы компаниясы мен оның мердігерлік ұйымы Шымкент Химанта жауапкершіліктері серіктестігі арқылы 1 миллиард теңге жымқыру қылмыстық схемасын ұйымдастырды деген күдікке ілініп отыр. Тергеу нұсқасы бойынша Бишімбаев заңсыз жолмен алған ақшалай қаражаттарын жеке қажеттіліктеріне жұмсаған. Экс-министр Қуандық Бишімбаев өзіне тағылған айыпты мойындамайтын тағы айтты. Тіпті ол өз дәлелдерін сот алдында тізбектеп шықты. Бар қателігім кадр таңдауда үлкен қателік жібердім, деп өкінді Бишімбаев. Тек кадр таңдауда қателік жіберген үшін осылайша Бишімбаев Қазақстан халқынан, елбасынан кешірім сұрап отыр. Я осознаю, что виноват перед президентом. Люди, которых я знаю, которых пригласил на работу, Жаксыбаев, Джакупов, другие, подвели меня. Я несу за это ответственность перед главой государства. Президенттің алдында кінәлі екенімді білемін. Мен танитын адамдар, мен өзім жұмысқа шақырған Жақсыбаев, Жақып және тағы басқалар маған нұқсан келтірді. Мен олар үшін мемлекет басшысы алдында жауаптымын. Осы жағдай үшін және президенттің сенімін ақтай алмағаным үшін ұяламын. Кадрларды таңдау кезінде қатты қателестім. Менің сеніміме кіріп, мені тек қолдаған адамдарды өзіме жақындаттым. Мемлекет басшысынан кешірім сұраймын. Халықтан осы үшін кешірім сұраймын. Еске сала кетейік, Қуандық Бишімбаевпен бірге тағы 22 фигурантқа қатысты сот ісі жүріп жатыр. Бұрынғы ұлттық экономика министрі пара алу және сеніп тапсырылған өзгенің мүлкін иелену немесе талан-таражға салу бойынша айыпталуда. 1 миллиард теңгені жымқыру қылмыстық схемасын ұйымдастыр деген күдікке ілініп отыр. Алайда экс-министр Бишімбаев өзіне тағылған айыпты мойындамайды. Сот отырысында айыптау актісінде көрсетілген дәлелдерге ол өз дәлелін ұсынды. Экс-министрдің сөзіне сенсек, пара алу схемасы оның сыртынан жасалған. Бишімбаев адал қызмет еттім деп қиылды. Жұбайы Назымның айтуынша, күйеуі адамдарға сенгіштігінен алданып қалды. За свою кадровую политику, за вот эти ошибки, которые он допустил в подборе кадров. Ол өзінің кадрлық саясаты үшін кешірім сұрады. Ол кадр таңдауда қателік жасаған үшін кінәлі деп санайды өзін. Өз алданып қалған үшін, оның сыртынан осында жемқорлық орын алған үшін кешірім сұрайды. Әрине, оны алдады. Ешкім де бұдан қорғалмаған. Сотталып жатқан экс-министр Қуандық Бишімбаевтың мемлекет басшысынан кешірім сұрауы оған тағылып жатқан айыптарды жұмсарта ма, ол белгісіз. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Саясаттанушы Ерлан Карин Қазақстан президентінің ақшқа сапары маңызды оқиға болады деп болжайды. Биылғы жылдың маңызды оқиғаларын жариялаған саясаттанушы Қазақстан президенті ағы басшысы Дональд Трамп өзі күтіп алатын шетелдік көшбасшылардың арасында алғашқылардың бірі болмақ. Бұл сапар Қазақстан-Америка ынтымақтастығының әрі қарай дамуы үшін маңызды болады. Сондай-ақ ақштың Орталық Азиямен қарым-қатынасына әсерін тигізеді, дейді Ерлан Карин кездесу барысында. Сондай-ақ саясаттанушы Орталық Азия елдер арасындағы байланыс күшейетінін айтады. Ал экономикада ілгерілеушілік бар екенін, алайда Қазақстан өзге елдерден де орын алып отырған жағдайлардан сабақ алу қажеттігін айтты. Тілші репортажында. Саясаттанушының айтуы бойынша, биылғы жыл Орталық Азия елдер арасында байланыстардың күшеюіне мүмкіндік бермек. 2018 жылда аймақ көшбасшылары көп жылдан бері алғаш рет кездесу әбде мүмкін. Соңғы рет олар 2005 жылы жиналған екен. Демек, 10 жылдан кейін Орталық Азия президенттері кездеседі, дейді саясаттанушы Ерлан Карин.
Аймақтағы байланыстар екі жақты ары кетсе, үш жақты қарым-қатынаста сақталмақ. Мәселен, Қазақстан-Өзбекстан, Өзбекстан-Қырғызстан, Қырғызстан-Қазақстан, я болмаса Қазақстан-Өзбекстан, Түркменстан. Ағымдағы жылы Орталық Азияның көшбасшылары аталған механизмді іс жүзінде қолға алады деген болжам бар. 15-16 жылдары біздің барлығымызде тек қана Қазақстан үшін емес, мұнай бағасы үшін емес, Орталық Азия республика, басқа республикаларына да бағалы металдардың мысалға бағасының өсуіне байланысты жағымсыз сыртқы экономикалық конъюнктура қалыптасқан жөнінде айтқан болатын. Және осындай жағдайда бір тиімді экономикалық саясатын жүргізуге қиындығы туындағанын айтқан болатынбыз. Ал бұл шоудағы біздің айтып отырғанымыз қазіргі уақытта Орталық Азия экономикалары үшін жағымды сыртқы экономикалық конъюнктура. Қалай оны пайдаланады, ол енді өз алдына бөлек сұрақ. Осы орайда Қарин Қазақстан өзгелерде болып жатқан жағдайға бейқам қарамауы тиіс дейді. Сонау Ирандағы мәселенің өзі бізге әсер етуі мүмкін. Біздер басқа аймақтармен, басқа елдердегі елдердің дамуымен көбіне көп қызыға бермейміз, мән бермейміз, бір маңызлықты атамаймыз. Тіпті сіз қазір Иран дейсіз, мысалға біздеріне биыл Қырғызстанның өзі мысалға 3-4 ай талқыладық та қойдық. Ал ертең тағы да бір Қырғызстанда белгілі бір тосын жағдай болып жатса, мысалға біздің сарапшыларымыз да қазірдің өзінде біле бермейді. Ішкі саяси күштердің ара қатынастары қандай, кімнің қандай бағытта, кімнің қандай жоспары бар, оның қандай бір елге қандай көзқарасы бар. Сондықтан мен Иран мәселесіне келгенде осы тұрғыдан айтқым келеді, осы мәселеге назар аудартқым келеді. Ал әлемді дүрліктіріп отырған лаңкестерден қауіп күшеймесе азаймас дейді саясаткер. Террористер аудио бейне жазбаларын интернет арқылы тез таратып отыр. Ауғанстан аймағы әлі де лаңкестердің басты нысаны. Таяу шығыста текетірес ол бар. Орталық Азиядан шыққан 5000 содыр террористік ұйымдарға кірген. Олар Сирия мен Иракта лаңкестердің қатарында. Бүгінде олардың арасынан жүздеген содыр өз еліне оралып жатыр. Ал бұл сол елдерге қауіп төндіреді. Сондықтан Орталық Азияда террористік қауіп сақтала бермек. Страны региона могут столкнуться с угрозой возвращения. Бұрынғы содырлардың өз еліне қайта оралуы проблема тудыруы мүмкін. Зерттеу ұйымдарының мәліметінше Ирак пен Сирия аймағында террористік топтарда Орталық Азиядан шыққан 5000 адам болған. Енді олардың қатарынан жүздеген содыр әртүрлі жолмен, әртүрлі мақсатпен өз елдеріне қайта оралып жатыр. Бұл қауіпті. 2018 жылы қара алтынның бағасы тұрақталып, мұнай бағасы 50-65 долларды құрамақ. Бұл мұнай шикізатын тасымалдап жатқан елдер соның ішінде Қазақстан үшін тиімді. Теңгенің долларға шаққан бағамы да мұнай бағасына тәуелді екені мәлім. Бір елдер үшін мұнай шикізатын импорттау маңызды бағыттарының бірі болса, Қазақстан үшін мұнайды экспорттау айтарлықтай кіріс көзін әкеледі. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Діни және діни бірлестіктер туралы Қазақстан Республикасының заң талаптарына сәйкес діни білім беру ұйымдарын қоспағанда Қазақстан Республикасында білім беру мен тәрбиелеу жүйесі дін мен діни бірлестіктерден бөлінген және зайырлы сипатқа ие. Сондықтан сот пен прокуратура білім ошақтарында орамал тағуға тыйым салды. Биыл оқу жылында облыс бойынша 162 оқушы діни сипаттағы көзқарасты болу себепті мектеп формасына қатысты талаптарды орындамаған. Аталған білім ұйымдарындағы өрендердің жағдайы қандай, толығырақ сюжеттен білейік. Бұл тартып аталған мектеп оқушыларының барлығына бірдей болып табылады. Яғни білім беру мекемесі оқушылардың ата-аналары мен құқықтық қарым-қатынастары нақты белгіленген. Десе де діни көзқарастағы кей ата-аналардың салғырттығы салдарынан әлі күнге дейін 19 оқушы мектеп бағдарламасынан қалыста жүр. Сала мамандарының айтуынша, биылғы оқу жылының басында 162 оқушының ата-анасына түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, бірқатар мәселенің беті қайтарылған. Алайда күні бүгін облыс мектептерінде 19 оқушы осы мектеп формасына қойылатын талаптарды орындамау себебінен сабаққа қатыспай отыр. Олармен де тиісті түсіндіру, ата-аналармен тиісті түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Енді бұл жұмыстар өз жалғасын ары қарай табатын болады. Қабылданған талаптарға сәйкес мектеп формасына өзгеріс енгізу жалпы мектепте ата-аналар жиналысының шешімімен жүзеге асады. Мәселен, қаламыздағы нөмірі 12-ші жалпы білім беретін орта мектепте діни көзқарасты ұстанған 18 оқушы болған болса, олардың 10-ның ата-анасымен мектеп әкімшілігі және діни сауатты мамандар жұмыстанудың нәтижесінде қыз балалардың мектеп формасы өзгеріссіз қалыпты. Мәселен, 18 оқушының ата-анасымен тұрақты жұмыс жасалды. Өз тарапымыздан қажетті жұмыстардың барлығын атқардық. Облыстық діни басқармасы мамандарымен тығыз қарым-қатынастамыз. Әр оқушымен психолог жеке дара жұмыстанады. Ал қалған 8 оқушы өз еріктерімен қаланың басқа мектептеріне ауысты.
Бұған дейін мемлекетіміздің бас прокуратурасы ешкімнің өз наным сенімі бойынша мемлекет алдындағы міндеттерден бас тартуына құқығы жоқ екенін мәлімдеген болатын. Яғни қолға алынған шаралардың барлығы да қауіпсіздіктің алдын алу екенін естен шығармағайсыздар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда тозығы жеткен мектептер көп. Қабырғасы сөгіліп, кірпіштері опырылып тұрған білім ошақтарының бірі қалалық номер 31 мектеп. 1691 жылы қабырғасы қаланған ғимарат салынғалы бері еш жөндеу көрмеген. Ал оқу ордасының бүгінгі жағдайы көңіл көншітпейді. Арна тілшісі тақырыпты толығырақ баяндап берсін. 410 оқушы білім нәрін сусындап жүрген 31-ші мектеп күн сайын балаларға тар боп барады. Себебі оқушы саны артып келеді. Кеңестік дәуірде салынған оқу ошағы заманауи талаптарға да сай келмейтіндігі айтпаса да көрініп ақтыр. Мектеп әкімшілігі де сөгіліп тұрған қабырғалардың қанша жамалғанымен жарыла беретіндігін жасырған жоқ. Десе де бұл мәселенің басы ғана. Мектепте актов зал жоқ күні бүгінге. Столовой жоқ, буфетный режимде. Қыздар үшін обслуживающий труд, ер балдар үшін технический труд дейді, сол помещениелер жоқ, соответствующий талапқа сай емес. Спорт зал жартылай жер төледе орналасқан, полуподвальный дейді ол былайша айтқанда. Қалалық білім бөлімінің басшысы да бұл мектептегі қиындықтардың барлығынан хабардар. 31-ші мектепті жақын арада бұзып, орнына су жаңа заманауи мектеп салу жоспарланған. 31-ші мектеп, 33-ші мектеп, осы екі мектеп ескі көне ғимараттарда орналасып келеді. Бүгінгі таңда олар жаңа талапқа сай емес. Сондықтан болашақта жаңа ғимарат салу жоспары бар деп ойлаймын. Бұл жұмыспен құрылыс басқармасы тығызы айналысады, солардың жұмысы. Біз өз тарапымыздан тапсырыс бердік осы 31-ші, 33-ші мектепке құрылыс қажет екеніне. Бұл мектептен бөлек қаладағы нөмірі 21-ші, 22-ші, 45-ші, 32-ші және 13-ші мектептерді күрделі жөндеуден өткізу жоспарлануда. Сондай-ақ қала санының артуына байланысты шаһарда тағы 4 мектеп салынбақ. Қуандар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Поливной ауылының тұрғындары ауыз су мен көгілдір отынға зәру. Өткен ғасырдың 50 жылдарында бой көтерген ауылда бүгінгі таңда 80-ге жуық тұрғын өмір сүріп жатыр. Олардың дені ересек жандар. Ал мектепте оқитын балалар көрші ауылда бой түзеген білім ордасына жаяу қатынауға мәжбүр. 30 ауласы бар Поливной ауылының тағдыры туралы толығырақ келесі сюжеттен білейік. Бұл Зеленов ауданының орталығынан бір шақырым жерде орналасқан Поливное ауылы. Бұл елді мекенде бар жоға 30-ға жуық ауыла 80-ге жуық тұрғын өмір сүруде. Поливное ауылының тұрғындары көгілдір отынға ауыз суға жарымай отыр. Елді мекеннің өзі өткен ғасырдың 50-ші жылдары бой түзепті. Ауыл тұрғындардың басым көпшілігі егде тартқан қариялар, ал мектепте оқитын балалар көрші ауылда орналасқан білім ошағына жаяулап қатынауға мәжбүр. Жеткіншектердің ата-аналары балаларымыз таңертең қалаға қатынайтын көлікпен мектепке барады, ал сабақтан соң олар үйге жаяу қатынайтын көрінеді. Көлік мәселесі осы жөнде біз әкімге барып едік. Әкім бұл сұрақты қарайын деді, бірақ осы сұрақтан жауап жоқ. Әкімнің өзін шақырттық, ауыл көрсін, қарасын, не болып отырған, қанша оқушы оқитын. Қаз мысалы балалар таңертең газельмен кетеді, қалаға кететін газельмен. Солмен автобусқа түсіп қалады. Аннан автобусы мектепке барады, қайтарда жаяу келеді. Өткен ғасырдың бел ортасында бой түзеген ауылда көгілдір отын мен ауыз су тапшылығы әсіресе қыс мезгілінде сезілетін көрінеді. Тұрғындар үйлерін жылыту үшін көмірді облыс орталығынан сатып алуға мәжбүр. Үйді 6 ай қыс бойы бір ғана көмірмен жылыту мүмкін емесі белгілі. Сондықтан әрбір ауыл тұрғыны қалтасын қағып көмірмен қоса отынды сатып алады. Сондай ақ поливнойлықтар ауыз суды сатып алып ішіп отыр. Жұма сайын келетін ауыз су бір аптаға жетпейді. Жұмасына бір рет четверікте су алып келеді. Оның бетоны 40 теңге тұрады. Ол біз мысалы бір күнде бір бетон, екі бетоннан су алғанмен бізге ол жетпейді. Балалардың кірі бар, жуатын тамағы бар деген сияқты, оған су бізге жетпейді. Ол мәселесін де қозғалды, оған да әкімге айттық. Оны білет, қараймыз деп, бірақ одан жауап жоқ. Осы мәселе бойынша біз енді газ, жол. Осы жол керек бізге.
балалардың қатынасып тұруына жол керек. Көктемде қиын. 80-ге жуық тұрғыны бар, Поливное ауылының қордаланған мәселесі бойынша аудан әкімшілігіне табан тіреген едік. Тұрғындардың бір емес бірнеше мәселесін аудан әкімшілігі хабардар екен. Көгілдір отын мен ауыз судың тапшылығын шешу мақсатында биылғы жылы арнайы сметалық құжаттар жасақталмақ. Поливное газ бен су биыл барат деп мен сізге айта алмаймын. Но бейл біздер жоспарлаватырмыз проектметную катастрофе центральная водопроводка, су жеткіземіз и газ жеткіземіз. Тек поезд істейміз. Су жеткізуге, газ жеткізуге. Енді жол бойынша айтсақ, то поливной артыда қаражар деген ауыл бар. Вот сол переметный қаражар деген, анда 10 шақырым жол. Сол 10 шақырымға біздер проектметную катастрофе едік ШГС-қа. Твердое покрытие был мать, енді асфальт был мать, но ШАЭС болады. Ол қара поливнойдан өтет ол жол. Жол болады бейл, Аллахусы. Көрші ауылда орналасқан мектепке жаяулап қатынап, білім алып жүрген балалардың тағдыры әзірге белгісіз болып қала бермек. Атқарушы билік өкілдері өз кезегінде ата-аналарға балаларын интернатқа оқытуды ұсыныпты. Ал ата-аналар тарапы бұған келісімдерін бермеген. Қыстыгүні ауа райына қарамастан мектепке жаяу барып жүрген оқушылардың мәселесі тез арада шешімін табады деп сенейік. Ажар Хамитова, Мирболат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК-42 телеарнасы. Қадырмен дағай, назарларыңызға өзгеде қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз, арнамызбен бірге болыңыздар. Теміртау қаласы әкімдігінің баспасөз хатшысы шаһарды басып қалған қара түсті қарға қатысты әкімнің экология қызметінің мамандарынан жауап күтіп отырғандарын жеткізді. Кіршіксіз ақ қарды армандаған теміртаулықтар әлеуметтік желілерде қаладағы қара түске боялған қардың суреттерін жарыса бөлісіп жатыр. Солардың бірі Денис Горобец өзінің Facebook парақшасында жазба қалдырған. Терезенің алдындағы және терезенің жақтауындағы қар. Құрметті Теміртау қаласының әкімі, сіз көшеде не болып жатқанын көрмей отырсыз ба? Әрекет ететін кез келді ғой, дейді тұрғын. Ашынған тұрғының жазбасына пікір қалдырған Теміртау әкімдігінің баспасөз хатшысы Ольга Горячева қала басшысының тиісті жерлерден жауап күтіп отырғанын мәлімдеді. Туындаған жағдайға байланысты қала әкімі экология департаментінде халықтың пікірімен, суреттерімен және экологиялық қызметтің жауабымен қосып хат жазды. Жауап күтіп отырмыз. Бүгінгіге орай қалалық экология қызметі қалада жоқ, деп жауап қайтарған хатшы. Алматыда бір-біріне жол бермеген екі көлік соқтығысып тыңды. Солтүстік айналма жолындағы Победа көшесінің қиылысында КамАЗ орталыққа жетпей, екінші дәрежелі жолда келе жатқан Deo Nexia автокөлігі жақындап қалған BMW-ні өткізбеген. Неміс көлігінің жүргізушісі әрекет етіп үлгермей Nexia-ның бүйірінен соққан. Куәгерлердің айтуынша, Deo жүргізушісі мен жолаушысын шығару үшін есікті бүгуге тура келген. Сонымен қатар BMW жүргізушісі мен жолаушы зардап шекті. Төртеуі де ауруханаға жатқызылды. Батыс өңірінде жұмыс іздеп сандалғандар саны қаншаға жетті? Ең өзекті дерлік мәселе бүгінде қалай шешілуде? Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы мамандарының сөзінше, былтырғы жылдың өзінде 28 мың батыс қазақстандық аталмыш мекемеге жұмыс сұрап келіпті. Бүгінде олардың 12 мыңы тұрақты жұмысқа орналасқан көрінеді. Былтыр облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына 28 мыңға жуық батыс қазақстандық жұмыс іздеп келіпті. Бұл көрсеткіш 2016 жылмен салыстырғанда 3 мыңға көп. Десе де, екі қолға бір күрек іздегендердің 12 мыңы тұрақты жұмысқа орналасса, 9 мыңы уақытша жұмыс тауыпты. Облыста қолға алынған республикалық бизнес бастау жобасында бұл істе шарапаты мол. Биылғы жылы ең алғашқы рет облыста бизнес бастау проекті пилоттық режимде жүзеге асырылды. Жыл қорытындысы бойынша 900-ге жақын азамат бизнес бастау оқуына жолданып, жобасы бойынша өздерінің бизнестерін ашу туралы кәсіпкерлік негіздерінен бір айлық мерзімге оқуға жолданып, сертификаттарын қолдарына табыстады. Ал арнаулы білімі мен сол саладағы тәжірибесі жоқ жандар үшін қысқа мерзімді оқыту курстары да керемет мүмкіндік. Тігінші, шаштараз, аспазшы, дәнекерлеуші сынды қажетті кәсіпті меңгерем деушілерге басқарма есігі ашық. Өтініш қабылдау уақыты да қаңтар айынан басталған. Бұл мақсатқа 167 миллион теңге қаржы бөлінбек. 10 оқу орталығы, 25 білім беру ұйымдары, білім басқармасының қарамағынан жұмыс істеп жатырған осындай оқу орталықтарында айттым, 3267 адам білім алып жатыр. Оның мамандықтары тігінші, шаштарасшы, аспазшы, кондитерші, механизатор, механизатор, тракторист, ветеринар бар.
автослесар бар. Айта кетелік, бұл облыс бойынша 45-ке тарта бос жұмыс орындар жәрменкесі ұйымдастыру жоспарланған. Өткен жылы осындай жәрменкелердің 55-і өтіп, нәтижесінде 800-ге тарта азамат жұмысқа орналасыпты. Қонар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК Екатеринасы. Қаламыздағы жаңа аялдамалар төңірегінде шу шықты. Шахар көшелерін абаттандыру шараларына сәйкес өткен жылы 44 су жаңа аялдама қала көшелеріне орнатылса, олардың бір қатары бұзақылардың кереғар әрекеттері салдарынан бүлінген. Биылғы жыл қандай шаралар қолға алынбақшы, алдағы бейне қатарда толығырақ. Өткен жылы қалада жаңа үлгідегі 37 аялдама павильоны орнатылды. Олар Евразия, Достық Дружба, Әбілхайырхан Даңғылы, Жәңгірхан, Тайманов, Гагарин, Есенжанов, Сарайшық Шолков, Әлия Молдағұлова және Мөншік Маметова сияқты қаланың ірі көшелеріне қойылды. Сондай ақ үнемделген қаржы есебінде 7 жаңа аялдама Шолков көшесі бойына және Қазақ драма театры, Динамо спорт базасы аумағына орнатылған еді. Десе де бес саусақ бірдей болмайтын секілді бұзақылардың салдарынан 7 аялдама қайта жөндеуді талап етеді. Олар Зенит 22-ші жалпы білім беретін орта мектеп мен Евразия даңғылы бойындағы аялдамалар. Бүгінгі таңда сол бұзылған аялдама павильондары бойынша жергілікті полиция қызметіне хат жолданды. Соған қоса мен айтқым келетіні, барлық жаңа аялдама павильондарында бізде бейне бақылау камерасы орнатылды. Сонымен қатар ағымда келесі жылда, алдағы жылдарда аялдама пункттерін абаттандыру жұмыстары өз жалғасын табады. Аялдамалардың тұрғындар үйлігі үшін орнатылған ескерсек, қалалықтар сынған аялдамалардың әсіресе қылшын сүйрей келген қыс мезгілінде аса қажет екенін айтады. Неудобство сейчас. Қазір күн суық. Мәселен, бүгін қаралар жаңбыр жауып, боран сықырып тұр. Бұл өз кезегінде біз секілді қоғамдық көлік күткен тұрғындар үшін қолайсыз. Мұндай кезде аялдамалар азда болса алданыш, ықта тұрасың. Мәселен, бұл аялдама сынған. Оны жөндеу керек. Ол біраз уақыт алады. Көп жағдайда бұзақылық әрекеттерге баратын жастар деп ойлаймын. Мен секілді жастары біразға келген адамдар бұндай аялдамаларды сындырмайды деп ойлаймын. Биылда шахар сәулетін арттыру бағытында тиісті жұмыстар жалғасады. Атап айтсақ, қала кіреберістері мен Сырымдатов және магистральный көшелері бойына аялдама павильондары орнатылуымен қатар бейнежазба құрылғыларда бой түземекші. Ал бұған дейінгі қойылған аялдамаларды істен шығарғандар жазадан құтылып кетпесі анық. Бүгінде ішкі істер басқармасы мамандары аталған жұмыспен шұғылдануда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Карабарев, ТДК Екатеринасы. Оралда жылдам оқу мен зейін қабілеттілігін арттыру мектеп ашылды. Мұнда біліктілігі мен тәжірибесі ұштасқан мамандар балалардың жадын, сөйлеу және ойлау оқу қабілеттерін арттырмақ. Су жаңа оқу орданың салтанатты ашылу рәсіміне арна тілшілері де қатысып қайтты. Сюжеттен білейік. Оралда алғаш рет IQ 007 жылдам оқу мен зейін қабілеттілігін арттыру мектеп ашылды. Оқу ордасының ашылу салтанатына балалар мен жасөспірімдер және олардың ата-аналары шақырылды. Мектептің қолға алған бағыттарының бірі жылдам оқуға үйрету. Бұл үлкен мәтіндерді тез оқу өнері ғана емес, бұл оқыған ақпаратты жылдам қабылдап, түсіну қабілет болып табылады. Ал сөйлеу, ойлау, оқу қабілеті мен зейін қабілеттерін дамытуды мектеп басымдылыққа алған. Біздің мектебімізде топта және жеке түрде оқуға болады. Топта 2 баладан және 4 баладан қамтылады. Біздің мектебіміз Орал қаласында және Ақсай қаласында орналасқан. Жоғары білікті мамандар балаларды 4 жастан бастап дамытудың бірегей әдістеме арқылы қадағаласа, 17 жасқа дейінгі жеткіншектерге де арнайы әдістемелер қарастырылған. Оқыту курсы 6-дан 9 айға дейін. Бұл курсқа қатысқан әр бала дұрыс оқудан бастап оны түсіну мен ұғынуды да меңгереді. IQ 007 жылдам оқу мен зейін қабілеттілігін арттыру мектебі Әбілхайыр хан көшесі 171 мекенжайы бойынша 4-ші шағын аудан аялдамасында орналасқан. Санкт-Петербургтың білікті дәрігерлері Орал қаласында қабылдау жүргізуде. Олар мойын омыртқанын қозғалып, тайып кетуінен зардап шегіп жүрген науқастарға бұрын соңды болмаған технологияның арқасында ем жасап, медицинаға үлкен жаңашылдық енгізіп отыр. Швед өндірісіне шыққан инновациялық құрылғының арқасында ақ халаттылар омыртқаға зақым келтірмей, созылмалы бас, мойын, арқа ауруларынан біржола құтылуға көмектесе алады. Европада арқа, мойын, остеохондроз, қан қысымының күрт өзгеруі және бас ауруларынан бір жола құтылудың қауіпсіз әдісі ойлап табылды. Дүниеге келу кезінде көп адамдарда мойын, ауыз омыртқаның зақымдануы жиі кездесетіні зерттеу кезінде анықталған. Наш медицинский центр Атлант
Біздің Атлант медициналық орталығы омыртқаның дұрыс қалыптасуын және дұрыс орналасуын қамтамасыз етеді. Бас мойындағы қан айналым жүйесінің жақсара түсуін және сауықтыруға әсері зор. Адамның ағзасының жұмысын жетілдіріп, бір жүйеге түсуіне көмектеседі. Атлант Санкт-Петербургтық медициналық орталығының дәрігерлері швед методикасы бойынша оқудан өтіп, омыртқаға салмақ түсірмей қозғалып кеткен мойын омыртқасын қауіпсіз қалыпқа келтіру техникасын сәтті қолданып келеді. Ол үшін мамандар теңдесіз швед аппаратурасын пайдаланады. Соның арқасында емделуші созылмалы сырқатынан айығып, денсаулығы қалпына келген. Голова болела иногда, у кого не болит. Менің кейде басым ауыратын, әркімде де ондай кез болатын шығар. Кейде басым айналады, ал мұндағы процедурадан өткен соң мен цитрамон дегеннің не екенін ұмыттым. Мүлдем қабылдаған жоқ, және басымда айналмайтын болды. Санкт-Петербургтың дәрігерлерінің бұл Қазақстанға алғашқы келу емес, олардың қабылдауына да талай жас та кәрі де болып кезгелген жас ерекшелігінде ем шараның нәтижесіне разы болуда. Орал қаласында білікті дәрігерлер 19 қаңтарға дейін қабылдау жүргізеді. Сіз де мына телефондар арқылы қабылдауға жазыла аласыз. 8705 513 3672. Қабылдауға жазылып үлгеріңіздер, орындар шектеулі. Жаңалықтар соңында ауа райы мәліметтеріне кезек берсек. Бүгін облыстың кей жерлерінде күн жауынды шашынды болып, оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге жетті. Орал қаласында да осындай ауа райы орын алып, желдің жылдамдығы секундына 9-14 метрге, екпіні 18 метрге дейін болды. Осыған байланысты Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті ескерту жариялап, тиісті шараларды қолға алды. Ал мамандар алдағы 2 күнде күн райы -18-20 градусқа дейін төмендеп, аяз болады деп ескертуде. Нақтырақ маман болжамына құлақ түрелік. Ауа температурасы түнде 12-17, күнде 7-12 градус аязды көрсетеді. Қадірмен дағайын, осымен бүгінгі түскен жаңалықтар легі тәмамдалды. Айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше аман сау болайық. Ақпараттық жаңалықтардың бас серіктесі Volkswagen Орал ресми дилері. Артықшылығы 500 мың теңгеге дейін. Артықшылыққа жаңа Volkswagen Tiguan автокөлігін сатып алған кезде қол жеткізуге болады. Бұрынғы автокөлікті тапсырған үшін жеңілдік есебінен жаңа автокөліктің бағасын есепке алу. Трейдин. Volkswagen Орал ресми дилері. Еуразия даңғылы 246-6 Б. Телефондары 8-71-12-24-77-00. Ауа райының демеушісі Дом жалюзи дүкені. Дом жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Еуразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-71-12-26-94-42.